Hello, dergi, assalomu alaykum. Vebinarimizga xush kelibsiz. Skyway haqida texnologiyalarini haqida va o'sha yangiliklar haqida vebinarimizga xush kelibsizlar. Boshlayapmiz. Bugun o'sha sizga bir qancha xabarlar bor. Xudo xolasa, mana shu kelayotgan 1 soat qiziqarli, foydali o'tasiz, umid qilyapman. Xolas, xush kelibsizlar. Qanday eshitiladi, qanday ko'rinyapti? Plus-plus ko'p qo'yinglar. Biz esa davom qilyapmiz. Xo'p. Так. Aha. Xo'p. Mana e'tibor bersangizlar, atalab mana shu rasmlari bilan boshlanyapman. Qachondir bu kompyuterni grafikada qilamiz deb, o'sha qilganda, o'sha shunaqa qilamiz deb, qo'shiling shu loyihaga boshlaymiz. 2014-yilda Anatoliy Yunitskiy o'zini butun dunyodagi tanishlarga, notanishlarga ham shunaqa e'lon qildi, taklif qildi. Anvar aka qo'shildi. Ming rahmat Anvar akaga, sog'lom bo'ling, baxtli bo'ling. O'sha biz o'sha sizga tufayli, masalan, o'zim 2017-yilda o'sha Skyway'ga qo'shildim. Kimdir siz bilan tippa-teng qo'shilganlar, masalan, Rahmatullo akaga o'xshabmi? Kimdir endi qo'shilyapti, masalan-da. Lekin haqiqatan siz qo'shilgan paytda mana shu narsalar yo'q edi, videolar yo'q edi. Marina Gorka hali hech narsa yo'q edi. Lekin siz shu loyihaga uzoqqa qarab, haqiqatan amalga oshiradi. Omadli, xudo xolasa, muvaffaqiyatli bo'ladi deb umid qilib mana shu loyihaga qo'shildingiz i mana marhamat haqiqatdan shuncha 6 yil ichida biz уже uni наглядно да mana shu ushlab turib ko'zlari bilan ko'rib turib imkoniyatimiz bor. Mana даже xudo xolasa oktyabrda mana Sharjaga kimdir bormoqchi bo'lsa ichida o'zim minab tursa bo'lar ekan. Aslida 2018-yilda уже birinchi 2000 ta passajirlar ichida yurib turganlar. Plus bilasizlar mana shu haligini грузовой, да, yukli tashiydiganini Skyway modellarini ham o'sha avvalo как это tasavvur qilib, loyiha qog'ozdagi loyihada, kompyuterdagi loyihada edi. Hozir esa mana bemalol уже sharjada mana ko'ryapsiz. Shunaqa tepadagi kichkina rasmcha уже vagonini qildilar. 1 km atigi 1 dollarga bo'ladi, да. Поэтому xotir jam bu ham orzum, ham ajoyib imkoniyat biznesmenlar uchun yuklarni, zakazlarni olib borish. Shuning uchun mana masalan Arabistondagi Emiratlardagi hakimlari, biznesmenlari juda bunga qiziqyaptilar. Shuning uchun bir qancha sarmoya tiklanyaptilar. Tezroq aynan yuk tashadigan Skyway modellarini rivojlantirsin-da. Поэтому haqiqatan mana 15 ta etaplardan уже 14 ta deyarli o'tib bo'ldi. Atigi bitta etap qolyapti. Shuning uchun kim haliam ishonmaydi, haliam buni qadrlamaydi, demak bu imkoniyat hali ularga nasib emas ekan. Endi taqdir har xil, hayot har xil, hammalarda darslar, ibratlar ham har xil, tushunchalar ham har xil. Поэтому agar siz o'zingizdan bog'liq narsa hammasini qildingiz, tanishlarga yetkazib berdingiz, shu imkoniyat bilan bo'lindingiz, aytib qo'ydingiz, ko'rsatdingiz, video ko'rsatdingiz, да, masalan, rasmlarni ko'rsatdingiz, vebinarimizga olib keltirdingiz, chatimizga qo'shildingiz, да, shuncha ko'p narsalarni, imkoniyatlarni ko'rsatdingiz. Agar odam hali ham ishonmaydi, demak hali unga buni kerak emas, shart emas. И o'sha uchun uni majburlama, vaqt kelganda, pishganda balki qo'shiladi. Qo'shilmasa, bu ham uni hayotini majburlama, hech kim uchun mas'uliyatini olmay, hammalarda o'zi taqdirda yashasin. Endi haqiqatan bizni transportimiz ajoyib. O'zingiz bilasizlar-da, u ekologichni, xavfsiz, tez-da. Bundan tashqari mana asosiy zo'r katta afzalik har qanday iqlim holatida, har qanday manzarada uni qurilsa bo'lar ekan. Cho'lda, dengizda, tog'larda, shaharlar ichida, shaharlar orasida har qanday joyda qurilsa bo'lar ekan. Boshqa transport shuni o'xshaydigan yo'q masalan, da. Samolyot uchun katta aeroport jamlash kerak, tog'lar ichida yurmaydi masalan. Poyezd uchun rels ko'p qo'yishi kerak. Dengizda shunaqa yura olmaydi masalan. Bizikida transportda esa har qanday imkoniyatlarini bor, har qanday joylarda qurilishi uchun.
Плюс бұндан ташқары, оны құрылышы үчін 1 километр юлыге атыге 100 квадратный метр ер майдонының керек. Бұяна нема қанақай маносыны? Ер манзарасыны, ер майдонының ва атрофдеге манзарасыны бұзылмайды. Адемак табиатке михрибонли нарсасыны. Шугаплар, так. Хоп, Равшан, Тимиров Равшан, агар сізге уша гаплар бош кеча керек болса, саволыңыз анық болса, мархама шу чатыда саволыңыз йози. Хоп, уша сіз инді бошладыңыз, поэтому сабырли болып, агар сіз машу чатыға сабырсыз болыяпсыз. Демак, скавейге сабырыңыз етмайды, 15-ші этапке 1,5 ел бор, 1,5 ел қандай чедайсыз, качон-качон деп, качон-качон. Пул оламан деп дейсен. Ууу, сабрыңыз. Сабрыңыз, күчәйтірішіңіз керек. Саволыңыз бұлса, мархамат. Йози, мана качон 15-ші этап бұлады. Сізге айтып мүмкін? Машунар сәсіге, мана олдыңгісін ағар кірдіңгіз. Олдыңгісіні слайдке атайлап қайтай. Мана юклар транспортыны көріпсіз. Қаны менге ұзыңыз ұша чатыда, ағар сіз хакекаттан қар вебинарда қатнаш япсыз, дойымы айт япман, 15-ші етап, түгәтіш, бошланыш үчін қанака шартлар керек. Йозинчі, үчта шартлары бор. Ұша үчта шартлардан бұрасында биттасыны ұжы бор. Жавобыны, қаны ұша жавобыны ұсаңыз, біз ісі давам қыл япмыз. Машурасында ям ұша икінші жауабыны бор. Машу икта жауабыны сізге тайор күрсатым. Расымге қарап, 15-ші етап немадан болғылек, қаны өзінші, юлар қачон құрылады, қайсыдыр давла шартнама қылдымы анық айтын. Хо, бұны қақыда ям айтамыз. Сал кичрок, вебинар оқырыды кетча. Бұліп тұрин, ұтырып тұрин, сабырыңыз етса жауабыңызге. Саволыңызге жауап оласыз. Авалы менің саволымге жауап езін. 15-ші этапке асоси үчта шартлар. Оны бошланыш үчін, и түгәтіш үчін. Икта подсказка сізге көрсаттым. Біз еса? Да, вон қыл япмыз. Саволыңыз үчін рахмат. Жауап іштіш үчін сабырыңызны тілаймын. Охырыда айттаман. Енді, кәрәлі. Білесізлер, бізні Skyway халігіні бошыда, качон бошланғанлар, ұша Беларусияда Марина Горкада бошланғанлар. Марина Горкада 38 километрлі гектарлі майдонларда құрылытты. Бешті юналишлары бор, ұша қозыр янайкта құшымча құрылыяптылар, ба 11-ті қыл моделларыны ясатылғанларда, ұжы сертификация ұтылғанлар қамысын. Инді бұндан ташқары 2009-ші елда машу шаржыда, машу центр очылғанларда, машу тест қылышы үчін, сертификация қылышы үчін. Асоси үчта сабаблары нема? Немаге біз айнан шаржыда, шарқта бұны қылыяпмыз? Біріншісіні машу Дубайдан, машу Арабистондан, хам Индия, хам Африка білан машу транспорт момаларыны ечілышы үчін қарор қылса бұларкен, қал қылса бұларкен. Мана сізге как раз біріншісіні саволын, икіншісіні саволыңызге қайсыдыр давлатла шарнама қылдылар. Мана Индия, мана Африка, мана Вьетнам сізге, машу Узбекистон, узымыз Узбекистон бұла қамысыны қылынғанлар білесіз, да? Факат сармайы топылса, 1 километр құрылышы үчін 3 миллион доллар керек, емалол, шына қасармайы тіклансаңыз, бүгінден ян бошлаймыз шыны құрылышы Узбекистонда. Худжатлар тарафтан қамысы тайор, шартнама тарафтан қамысы тайор. Худдашнака ұша мамлакатларда, да? Хоп. Икіншісіні шартыны компания планирует реализовать. Мана біріншісіні адресный проект. Мана одамлар әкепті қачон пүл топамыз, қачон дивидендлар келеді. Дивидендлар компания фойда, олынген фойдасыдан кел япты, да? Тұғры ма? Компания фойдасы қачон топады, қачон ішке түшеді. Ішке қачон түшеді, қачон хамы джихозлар, хамы нарсалар, хамы худжатлар, хамы сертификатланген нарсалар, текшірілген нарсалар, хамы сыны, хамы қойдаларға реоя қылынгенлар, халқаро шартнамалар туғры жойда бұлып, мана хамысы тайор лойха. Бізді лойхамыз хали тайор емас. 15-ті этаплар бағышланген, 15-ті этаплардан бітті этап қолды. Машу 15-ші этаптан түгәткенден кейін, бемалу тайор лойха болады, ва ұшасыны
Nihoyat boshqa mamlakatlarda qurilish ham boshlanadi. Hozir ham qurilishiga ruxsat, sarmoya topilsa, shuning uchun mana kompaniya hozir aynan Sharqda, mana shu Abu-Dabida o'sha sertifikatsiya uchun tez yuradigan, как это, modelimizni, да, Skyway High Speed Unibus o'shasini tekshirishiga moslashtirildi. Va o'sha Faraj il Farob nimadir o'sha shaharigacha 15 kilometrli yo'l qurilishiga уже e'lon qilindi. Mana bu birinchi adresniy proyekt, mahalliy loyiha bo'ladi. U qurilgandan keyin, passajirlar yurish boshlagandan keyin, sekin-sekin-sekin kompaniyaga pul tushish boshlanadi, foydasi kelish boshlanadi. O'sha foydasidan 20% dividendlar sifatida investorlarga bemalol o'sha ketaveradi, da? Bu bizga ham yaxshi, qancha erta o'sha mahalliy loyihalar boshlansa, kompaniyagalar ham yaxshi, chunki qachon biznesmenlar, katta investorlar ko'rib turadi, haqiqatan shu loyiha ishga tushdi, shu loyihadan odamlar foydalanyapti, rohatlanyapti, pul kelyapti ekan deb, ular ya ko'proq sarmoya tiklab, bizga ham deb aytaveradi-da. Xo'p. Uchinchisini shart Машу Шаркта курлышы үчін бізні ұша компаниямыздегі инженерларге ұша қам машу синап күріш, машу транспортымыз 60 градусли, да, қанака юра верады, қанака қылы верады, тем болу білесіздар, да, шынака күчли пүлні ветер, как немандыры дейлады, шамол, чайн білан шамол, шынака дәрежегеча халак бергенлар юргізішіге, и ұша тусып қылғанлар, машуге үчін, машуге туфайлы, олар күшімче вентилятор оқшап, олдыға көп күйділар, машу юлыны тозалат сұн, масалан, да? Оды шарайтларда, масалан, Марина Горкада шынака шамолары ел. Демек, мана машу иқлимда шынака ярашар, күшімче техник нәрсаларыны күшілгенлар. Поэтому бұл асоси үчті сабаплары, немаге біз шаржыда құрылыяпмыз, мана сізге күшімче расымларыны, ямда ұша сіз ұша білгеніңізді. Мана, масылан, бұл компьютерні графика маз. Көпчілік айтияптылар, а бұл компьютерді чизылды көніні. Атайлап, компьютерлі маз расымларыны ұзыңыз үчін, телефонда сахраніз қылып тұрин, скачать қылып тұрин. Танишларыңыз бұлан ғаплашкеніңіз, да, мана, нема бұлан шоғылымыз сіз қанака бұ деп, екі ұзыңыз просто скавы хакедешт курсатасыз, да? Көпчілік ямшынака жаврайды гонлар бор. Ушасын айтияқтылар, о, халям ашу шаржы хакыда курылыш бұл япты мекен халям түгатмады ма? Білесізлар, шаржыда курылыш торта этапларге қылынгенлар. Бірінші этап 400 метрлі еңгіл трассасыны қылышыны үчін, мана юникар юрісіні үчін. Икіншісіні этапыны машу 2,5 километрлі юлыны қылышыны, да? Ушасыны апоры көп көйшіні. Үшіншісіні машу юргізіш бошланышыны 2,5 километрлі юл түгетішіні. И төрінчісіні оғыр трассаларге 2,5 километр дарушканы туғырлашыны, біткізішіні, құрылышыны, да? Машу қодыр бірінші етап түгетке аналар мана күрияпсызлар. Пассажырлар уже юрияптылар, синап күрияптылар, журналистлар келгенлерді. Мана беймалыл бұны ічеда күріп, тұрып, да, оша интервью олып, хакикеттен танул яптылы, што бор екен шынарсасыны. Мана бірінші етап біткізді, атеге бір ел ічеда. Екіншісі етап, оша хам апоралар көп көйділар. Демак бұны ям біткізді. Яна оша екті етап түгеткенден кейін, мана шаржадаги оша ям құрылыш біткізді. Мархамат, кем хайлы ям расымларге, видеоларге ешон майдылар, Дубайга таклиф қылын, біргелікті борып тұрын, қандай қылып текен борылады, вебинар оқырыда айты верама, қоқыласаңыз Дубайге текен борышыға, Мехмонханаға текен тұрышыға, Юницке бұлан бітті столда өтірішіға, қамалар саволларыны, жаврашыны, шикоятыны, оны күзларге қарап ұша, сұрашыны айтышыны, беймалыл имкониятыңыз болады. Бұны қақыдайым, вебинар оқырыда ямайтама. Мана как раз Анатолий Юницкий, я мина дурма. Спасибо вам, Анатолий Юницкий, за эту возможность. Шуим куниятынгыз учун, шулу хага ишонгяныңгыз учун, вафадор бульгяныңгыз учун, таслим бульмагяныңгыз учун, жуде мина дурман.
odamlar salbiy bo'ladi, ijobiy bo'ladi. Ular o'zi shunaqalar aslida emas. Ular просто hayotiga qarab, o'zining ibratlarini tushunmasdan, salbiy fikrga aylanyaptilar, ishonmayaptilar, taslim bo'lyaptilar. Sizga ming rahmat, siz shunaqaga aylanmadingiz. O'sha salbiy gaplarga e'tibor bermasdan yuryapsiz. И мана мархамат, мана сізге оша мухым датасыны, мухым санасыны, я майт мокчыман, Белоруссияда мана нулевой километр, бошлангыч километрыны, оша октябрьде 2015 елда көп куйгенлар. Онда ям узы бронзадан кылынгенлар, ок гранитада типада кылынгенлар, оша 1000 тонналы железо темирдан кылынган уша плитага ичида кылытылганлар уша плитасыны Белоруссия харитасыга этот чизил уша шаклыда кылынганлар плюс уны ориентациясыны жойлаштырыш этот шимол нима уша жаноп шарк гарбга карап ушага кылынганлар уша аталап чтобы туры топсыны да и плюс уша айнан машу белгисыны Белоруссияда қайырда Марина Горка жойлашкен, айнан ұшайырды жойлашкен, да, өткен олдынге-олдынге вебинарларда сізге көрсәткенмін, качон Наманган Хаким ұрын босары ұзы шақсан борганлар, да, ұша Марина Горка ге Скайвей текшіріш экотехнопарке, Анвар Аке білін, Рахматылу Аке білін, да, ұша сының Борып, улар ямышарды расымге түшкенлар, и мана видеоге каттарок типадан мана курсаткенлар канакат чироли курунады, да, ушанарсысыны. Плюс у аталап машу, как, у машу, этот, знак, машу, короче, белгесеге, да, машу монументке, йодгорлике, уч хыл, дорожкалар кет яптылар, да, бірінчісыны уша, немаге бу канака манасына, немадан илгары транспорт юлары канакайдылар, масала, тошли еді, кейін брусчаткадан еді, кейін асфальттан еді, да? Машу үч хыл юллары ұшарға етіп келі апты, қозырысы мана надземный транспорт болады, што тепа да юра верады, да? Плюс олты ел олдын, мана хакекаттан машу отшылышы да ұттыста былан бірінші-бірінші сарымай қылыдығынлар, инвесторлар былан хамкорлікті машу отшылғанлар да біргелікті. Қозырысы білесізілер дейірлік 1 миллион ұша инвесторларыны бор, ұжы 75 миллиондан ортық мана тікләгенлер, 2018 елда ұша өткен сапарсызге көрсәткен мұ бұны нұрсысыны. Қолас, ұшасыны хақыда қар сапар, яңге-яңге қабарларыны бір япмын, избуд бір япмын, плюс бұны қақыдан ұзыңыз шақсы кабинетіңізген кірсаңыз бір қанча яңгеліклеріні тарықлардан, ям бор чаты да, ям специальны бор да, рус тілі де, инглес тілі де бор. Холас, мана яқында ұша шаржыда ям қанака испытания қылдылар, масалан, аварийны нәрсаларыны, инді худо сақласу, лекен хамасы үчін олар тайор бүліші керек, чөнкі хафсізлікі агар ео яқыл ябмыз, демак жауап агар бір ябмыз, хакикаттан бұның хакыдан текшірішіні ем бүліші керек. Имана видеода олар аталап көрсатылгенлі, сиденья тагида аталап тагі мақсус жүхозларыны арғамча білан бұр, қайырды ұшаны тікланады бұр, оны орқали ұша боғланады, и ұша потихонечку ұша арғамчадан түшіятті де. Бұл масалан, агар йонғын нарсасыны бұлса, йоки, анимадыр бұлса, екен құды сақлансын, лекен просто ұша шынака импонентыны көрсетілгенлер, да, чтобы такой юналіш бор ұша хавсізліктіні реу яқылышы үчін. Екеншісіні иса, етеплер, агар тықылып қолды, йоки, бұр наса бұзылды, балки батарейка анимадыр бұлды, енді асылда хамысыны запасыны бұр, хамысыны текшірілді, ну, ма бұды шынака бұп қолсая, буксир оқшап, оны опкілтірадыгон, автотех қызматке опкілтірадыгон, ұшы специально қандай бұ сцепка қылынады, бұ экофестивальдайым көрсетілгенлер, қанака бұ қылын япты, деме? Шу анча көп қавсызілі қойдаларға, рио яқылыдыгон нәрсалар, ұша қалқылын япты, чүнкі сертификация өтші үчін қавсызілі қойдаларыны албатты, рио яқылышы керек, байтын бұны ем текшірілді. Қызықсаңыз, ұша чатыда видеосыны бұны қақыда бұр. Ұша YouTube, Skyway қақыда, SkyWorld Community-дегі ұша YouTube каналда ем подробнылар, қарқыл видеолары бұр. Ұша официальны видеолар, олончы-молончы көп көйдайты көйді, ғап емаз, ғибат-мұйбатмаз, официальны нәрсесіні.
Хоп, яна битта мухым нарса, яна битта мухым избот, нема учен Skyway, бо и шончли компания сына, да, Юницки Стрин Технологиски, чонки біз ООН программаларге, мана БМТ узбекча дейладым, БМТ, бірлашкен милетлер, нема, ташкилоты дейладым, олас БМТ-ге азолары, уша экспертлары программасыны, уша азоларымас экспертлар, да, программалар. Шунака программа уларда бор, цели в области устойчивого развития. И гарма бешта хыл программалар, ревожланыш программа, и гарма бешта юна лишлар, и чеда узын олыдыгон программасыны бор, лоухасыны бор, уша БМТ-ге и чеда улар бірнеча мамлакатлар былан халқылын яптылар. Асоси мана оны мақсат 17-та глобал, глобал мақсадлар ва 169-та задача, как? Вазифалар, да? Бұны айнан уша одамларыны хайот сифатаны яшылантырышы үчін, да? И вот улар айнан бұны 2025 yıl geçe 25'te mamlak şaharlarını tanladılar da uşalarını 25'te mamlakatlarga aynan bunu izbot kursatadı. Şu lohasını amalga aşırsa kanday bularken şu programısını, şu lohasını, ekspertini ham biziki Skyway lohamızını aynan uşa şaharlardaya Skyway kırıtılsa bularken deyip şunu hakkıda gapırttı. Плюс БМТ-ге алоғыды икта грантники, уша БМТ-ники икта грантларге Анатолий Юницкий, как это, иге айкенда, 98-й илда, ва 2004-й илда. Енді агар, хакикаттан, шу инсон аферист бульгенда, шу лоха, но тугры елгон, яна не мадыр канакадыр бульгенда, находки, халкаро, катта, ООН деген ташкелотыге, БМТ деген ташкелотыге, 3 марта оны шынака таклиф кылардымы ки, голюб кылардымы ки, сертификация берардымы ки, ишонардымы ки. Поэтому ким халиям шубхалан япты, ишонма япты, демек оларда просто хабар етма япты. Оларга хабар етказы бери, олар узы холаса чыкарсын, что хакиката ишончли екен компаниянгыз дейдилар, да, масала? Яна битта нарса, масалан, узымда, командамда, халкаро команда бор, да, уша Узбекистондан ташкары, Россиядан, Казахстан, Филиппины, Южная Африка, Малайзия, Кореядан, да, Казахстандан бор, да, азоларым, узым командамге. Масалан, мана Кореяда анча көп, уша азолар, инвесторлар, сармой кылганлар, леке уны танышлары халям каны-каны шуп кылан яптылар. Балки узыңыздем танышлары бор, Кореяда ишлайдыгон, укыйдыгон, да, яшайдыгонлар. Мархамат, мана как раз уша сыны Корея, да, машу Skyway хакы, да, узы надземны, тепеда юридыгон транспортыны хакы, да, машу чозун биздыганыны материал чықты, мақола чықты, бемалы ушарды оқып чықсаңыз, и узыңызны Кореяда гюрт оларге жонатсаңыз, олар қызықса, бемалы сізні командыңызге күшады, хам оларге яқшы, сіз оларге Skyway-ге имконияты бердіңіз күшілішіге, бұны оркалы келеджекті дивиденд топыш, келеджекті биржеге кіргендеге акцияны сотып, яна купропуль топыш масаланда дейлі, ва ұшы, Skyway-ге имконият бердіңіз, чүнкі сармайыд жалп қолдыңыз, ұт тезрок ревожланады, тезрок 15-й этап кеутады, тезрок 15-й этап өткізады, да, камча көпрок сармайычылар бұлса. Ва ұзыңызғы ем имконият бердіңіз, бүгіндан бошлап ем, пул топшыны, масала, реферальный бонус орқалы, екі ұзыңызға расрочкасыға тайор ұша соғалы текенге пул түшкенінің беймалы ұшу имкониятыны қар тараптан мана қарасаңыз плюс нарсаларыны бұл. Демек, Кореядегі инсонларға, танышларыңызға бұл мақол қақыда еткізіп берсаңыз бұларды. Тем более, олар машерді айтияптылар, мана солыштырып, канатный дорога бұлан солыштыр япты, поезд бұлан солыштыр яптылар, да? Лекен, хакикатта, мана айтияптылар, што берді канатный дорогада 150 километрлі тезлігіні хеч қачон ревожламайдылар. Шахарлар ечеда, шахарлар орасада 500 километр самолетнекі тип-пытей канатный дорогада шынака тезлік бұлмайды. Поэтому шасыны хакикаттан анчакоп азаликларге еге шу транспортыны. Бұндан ташкары олар көріп тұрдылар, што хакикаттан мана бір суатыген
10000 пассажирларны бемалол ташап чыгады. Шунака пассажирларны ташыдыгынаны автобусларда, таксиларда, маршруткаларда имкониятыны жок. Плюс грузовой транспорт юк ташыдыгынаны мана 48 тонна котырган күтүрады ва хозырча уже 90 километрли текшерилген тезлигини бемалол юра берады. Кайсы этот как это юг ташыдыгынаны поездны, йоки фураны курдыңгы шынака 100 километрли тезлигин ревожлантырдыгын, башунча коп 48 тонна бірденеге көтірдыгынаны. Масалан да, шуны югы билан, шынака тезлигины да. Поэтому хакикаттан хар томонлама шу транспорт бу ажайып транспорт, шу лоиха ажайып лоиха. Бунге канча эрте кушылсаңыз, шунча эрте узыңызды имконият болады, ушасыга как уша сеге кушалы, уша хам дуньога, йордан бюросы, сало пиш колесы, шунча тизрок ушу транспорт пайдо бульсун, да, хам одомнарге им кони отбирьяпсыз, узаны бизнес на тизлештырыш, узаны танишлары билан, хавсыз тез осон юлыны оркали учраштыш масаланды, хам уша молявий тарафтан, бір-біріге йордан бюрьяпсызлар бу тарафтан. Хоп, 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 хоп. Так, кингисыны слайдымыз. Мана сізге, масалан, дейлюк, агар вебинарымызге, катнашышыңызге имконият йок бульса, рус тілі шунсаңыз, инглис тілі шунсаңыз, корейс тілі шунсаңыз, шарды 20 хыл тілларда шахси кабинетіңізге кірін, шахси кабинетіңізге мана дойому уша хама янгеликлар деп йозылгандыр, ньюс йозылгандыр, инглис тілі билдегонлары, да, мана все новости дегенаны. Машу корейский СМИ хакыда янгеликларны, бундан ташкары мана презентация технологии Узбекистан мана Надежда Рахманова ушасыны итказы береді, соатсакызды 7 сентябрьда. Мархамат хамысыны бор, записям курсаталады берді YouTube каналда, да, ушасыны бор, кем кеч қолды масалан записларыга. Плюс мана эти бор берсаңыз, атала бұнем көп койдым, машу біргелікті хам Кореядегі яңгеліклер хақыда гапыргенлер, хам мана Маслов хақыда вебинарларыны білсаңыз. Маслов бұл бізні юристіміз, да, хысобланады, качон Наманганда Халкаро Скайвей хақыда конференция иді, есласаңызлар, балке қатнаштыңызлар, чатымызген плюс-плюс көп көйшіңіз мүмкін. Ушайырды бұтын Узбекистондан қатнашкенлер, Киргизиядан, Казахстандан, и мана Маслов Белоруссиядан келді, и Францишек Солар Польшадан келді. Олар бізге хабарлар еткізгенлер, анча көп сауаларға жауап бергенлер. Есласаңыз, мен Олю Боровчы едім, хам тарджимон еді учта тілларда, инглес тілі, рус тілі, узбек тіліге тарджима қылуды. Уша Масловда, масалан, хар қандай сізді юридик сауалар болса, мана акция бойынша, сот олыш бойынша, биржеге кіріш бойынша, хужатлар бойынша, машу адресні лойхалар, қанака мамлакатлар, немадыр қылынгенлер бойынша, 15-ші этап бойынша бемалол машу вебинарларда ойга 2 марта чыкыпты, 2 марта Алексей Сухадуев чыкыпты, 2 марта Маслов чыкыпты. Бемалол улардан шуны саволыны берсаңыз булар икен. И ушасыны агар ушаса узы шахсан катнашмасаңыз, кечумасан кыскача кыскача уны записны күріп турсаңыз, хатто записка ям имкон йок болса, кыскача хабарлар йозылгандыр, да? Мархамат. Кызыксаңыз буны Наргиз апарга ям кушулышы мүмкін. И уша канака саволарыңыз болса, ушага карап гаплашамыз, да? Хоп, мана сізге яна битта нарсасыны айткамын, вады бергамын, что охырыда, вебинар охырыда айтаман, канака имкуният бор, Дубайге тикин борыш, михмонхонада турыш, Анатолий Юницкий была учрашыш, шахсан онге саволарны бирыш, да? Мархамат, шу имкуниятыңыз бор, мана 15 сентябргеча, машу Global Expo марафонда катнашсаңыз, масалан, уч хыл дарадалары бор, бронзовый, серебряный, золотой. Хайгені бронзалі, кумушлі, олтынлі мі, тілялі мі дейлады, да? Масалан, мен машусыны біріншісіні уже YouTube олдым. Сіздейін бұ осон нарсасыны бұ бемалу, атеге 2,5 мінг доларлі сармайысыны бұлышы керек. Ушасыны бір ел давамыда машусыны, өткен елден, хозыр елге чам.
бірінші линиясыны білан бірге, біргелікті бөледі. Бұл бемал ол осы, менімші анча көп сармойшылар, бізіке хамкасплар, инвесторлар, ұша қылынгенлар, ютуб олгенлар менімші, айныкса Өзбекистондан, ұша бұл осы онларсысыны. Амана икінші дәрежесіні, үшінші дәрежесіні бұл ұжы кімдірге күмматлы рок құрыны япты, чүнкі ұшарды сармойсыны 20 000 долларға ұша кіртіш керек еді, ұша бірінші линия бұлан біргелікті. Имана сізге айталап, рәсімлеріні көп көйдім, кім ұжы әлі қачон ұжы ғолеблар қылдылар, ұжы бұны августа қылынгенлар, қылы бұлгенлар. Бұл Кристиан Ван Дивер, есласаңыз бұны қақыда ян вебинарда, видео ян көрсәтке аман, жүді тако фаул, еш көрсәті апты ұшы Скайвейді, Бельгияда и Южна Африкада. Икіншісі мана Наталия Иванова, Испаниядан, и мана Патила у Казахстондан. Олар уже бемал олмашу юту қолгенлар, и хоттырджам уже юницкий столда йонуда гапырышычуын, и уже Дубайдаги аджайып уша мехмоханада уже джойге ига бүлділар, как это, соғаларда олгенлар. Бемал ол сіздейм шансыны бол, 15 сентябрігеча. Оны подробный рок шартлары, ұша ерде езілгенлер, өзіңіз ұстозларыян біледілер, поэтому мархамат ұша шошылыңлар, анча көп танышларыңыз бөлсі айтып көйінлер, оларге телеграм орқалы видео жонатыңлар, болуанчы-молуанчы ғибат-мыйбат жонатыш ұрныда, масалан, қазыл-мазыл жонатыш бұлан біргелікті, жидды машулу хысыны хақыда, хам видеоны жонатсаңыз, расымларыны жонатсаңыз, шу сізге ям имкуният, мулеви, ревожланышыға ва дүниеге савоп еш қылышыңызге ем. Мана бемалу таркатын көрсәтін. Одамлар қызықса, күшілады сізге телефон қылады, масла, екі СМС езу верады да, сұрайды бұқана қабыр шүнтір беренке. Қызықмаса, хеджумасан, қачон сіз бой бұп кетесіз, қачон бемалу қарғандай шахарға саяхат қыласыз, одамларыңызны шахаржге обурасыз, масалан, ұзыңыз борасыз ұшарге, масалан, да, агар бүнге ем ұшақали бормадыңыз бұйыр ұша. Хаджге. Беймал ол, қатта ой өзіңіз үшін құрасыз, фарзанларыңыздың ең зор оли ғоқлар, как оли тали мұсасыларда ұқытасыз, өзіңіздің құтыңыздың ең зор дүниедегі дүконда, машғур дүконда нәрсалар соғалар оласыз, тұйлары фарзанларыңыз үшін ең зор өткізасыз, қачо мали бұл мүй, джип мені мәдір мені вересіз, олар бары бір саволары бері береді қандай қылып, мен сізге ұша имкониятыны берге амын. Ұша пайта ишонмадыңыз, шубхаланмадыңыз, беймал ол ұша мен сізіне мәчбұрламадым, ишонтырмадым, мен малымот бердім, ұша малымот бұлан, нема қыласыз сізіне имконият. Бетанар сізіне ям ұша хадис оқшап ұша, хикоя майтмокчым амана қозыр есладым. Бір пайғамбар тоғларда юргенді, оны рупарасыген камбағал одым ұчырашты ұша, нон беріп турин деп менге, нон беріп турин деп ұшасы. Пайғамбар сөз көл деп, хеджумасам нон беріп турин деп, үлтіміз қылды. Пайғамбар иса, оңге, машу камбағал одымге, нон ұрныда арғамча беріп турды. Арғамча беріп туры пайыз япты. Тоғыларыға борғаныңызда, ұшайырды ұрмонлары бор, көп дарақтлары бор. Дарақтлардан тәгеді түкілген кішкені қалталар бор, да, қалегені, нема дейлады, қалтаклар, короче, бор, да, дарақтлардан шоқларыны бор, да, екілгенлеріні. Оларыны еғіп-тұрып, шу арғамча білен боғланасыз, боғлансаңыз, и ұша беймалыл ұша шахардегі бозорге оп кетасыз, сотасыз, шыны орқалы. Да, Оренбаев Бекзов, Урзалиев Бекзов, хош келіпсіз, нихоят кірдім, табрекла, өзінді кіріп, чіпкеті оны, интернетіңіз яшы бұлсу. Хош келіпсіз, да? Мана как раз хикоясына етіяпмын. Холас пайғамбар оңге шу маслахатыны берді, шу арғамча орқалі имкониятыны берді. Енді ұша одомдан, камбағал одомдан, нон сұрадығы одомдан танлов бор. Танлов ұндан, масулият ұндан, ұша арғамчасыны олып, пайғамбар айтадығын маслахатыны бажарып, борып, сотып, ұзыға нон олып, масала, елкі, яна, бошке күшіден нон сұрап. Пайғамбар иса шу юлы орқалы, оңге факат деге бүгіндегі нон емес, әртәңгі нон қандай қылып топса болар кен, юлыны көрсатты көп.
Агар масала у дангаса бумаса оша камбагал одомыны архамча билан борып, ик марта, уч марта борып туруп, яна бозорге ушасыны шохларны опкет туруп, сотып-сотып, уша пулю билан факат узыны маз, узыны ойласыны. Ян бокады нон топады. Яна купрок харакатыны кылып, яна йогур туруп, кылып туруп, секен-секен аравачага пульян топады. Аравачасыны олып, уже бірденеге бір қанча нырсаларыны, арғамчасыны ян соты болып, бошкесыны анча көп нырса қылар бұларкен. Шына ка қылы веріп, секен-секен дукон чауыса бұларкен, шогыртларыны топса бұларкен, мардекорларыны уша тоғларге жонатып дава өп келтірін. Секен-секен-секен вообще миллионерге чекутарса бұларкен. Масалан, ирин маса, шубхалан маса, астойды бұны баджарса. Йоки бошка танло выбор, кой вор, пайгамбар бульсангыз, менге шунака, нон бермастан, буны бир вордынгыз деп урны да, жаврап-жаврап, кадрламастан, минадорчилик билдирмастан, бирилген имконетыны кадрламастан, нарге одомге нон берин деп юрушаны, буям танло. Узынгыз билесезлар, атрофынгызды коп одамлары бор, уша психологияда бу курбон холаддаги юридигон инсонларны дейлады, чунки улар факат шикоят кылады, факат улар кимдир, бошкалар улар учун кимдир, улар учун немадир кылышыны кутадылар, узлар иса узы учун масолиятыны олышыны куркияпты, хохламаяпты, факат жаврап-жаврап, уша сыкылып, иглаяпты, шикоят кылыты хамаларга масалан да. Оларга имконият берүсүз, мана машерге борин, буну кылып, вот это кылып берим, мана скавейге кушулин, деп эртең динге шунака йөрө алмайсыз деп имконият болот. Көпчүлүк ушасыны курбон калатыда жүрүп, уша как урганып чыкты да, мана бошкалар улар үчүн немедир кылсун. Да, мен эсе, мен неме кыламан, илоджу йоку, пуль йок, имхон йок, убу, деп масалан. Бу гап эмас, илоджу дойму бор, харакат кылышы керек, кыдырышы керек, худодан йордамыны сурап, дуо кылып, ишонып, уша жонатылган дуосундан жонатылган имкониятыны курып туруп, а шунака имконият мекен деп. Масалан, мен хакыкатан Худоге минадорчилик билдирипман, мана слава богу, что послал такую возможность. Худоге шукур, шунака имконият менге билдирди. Илоджи борыча, имконы борыча, буны имкониятыны фойдаланыпман. И албатта кимни танийман, албатта яңги танышларымга, эски танышларымга буны айтыпман. Поэтому уша сиз ям айта берин, одом эсе узы танлов кылсун. Хохласа кушылады, ишонмаса кушылмайдылар. Поезд барыбыр кетипти. Масалан, сиз машу поездге ишонмасаңыз, утурмасаңыз, лекин ким ишонду, утурду, сиздан көрө уже анча олдыга боло берди. Кечирок утурсаңыз хан боло берди. Лекин узыңыз кийин анча афсусланасыз, анча уша имкониятыны жоготтуңуз. Масалан, ким вообще утурмайапты, унан көпрөк ушасына кийин афсусланышы мүмкүн. Но балки афсусланмайды, хамаларда тагдыр ар кыл масалан, улар узунун жолуну миллионерлик топшу үчүн, сабап иш кылыш үчүн топады. Мен үчүн масалан бул хакыкатта Худодон жөнөтүлгөн имконият. Хам молиявий тарафымды тугрулаш, хам дүйнөгө жардам бериш, хам адамдардын hayatını тугрулаш, жакшылантырыш да, ошо жакшы тарапка өзгөртүшкө имконият. Худого шүкүр мен дурман да. Слава Богу. Мана сизге яна изботуну, что хакыкаттан биздин компаниябыз адолатли, самими и уша очик. Чунки финансовый аудит дегенини бу очик курсатылады, очик айтып берди, кайерге, канча, нима үчүн сармоечиларныки пул кеткендер. Өткөн сапар олдынги вебинарларда сизге 2018 жылыны аудитыны курсатканман. Уша 2016-17 жылдаги 75 миллион түшкөндөр. И ушасыны кайерге бу сармая тикленгендер, канака иш кылынгендер, неме курулгендер, ким менен гаплашкендер, канака шартнама түзгендер. Хамысыны ракамлар менен көрсөтүлгөндөр бу нерсесин. Шуну оркалы мана масалан 2020-жылдарда ям канака бу кылынганлар, кайрга бу сарф кылынганлар, улар ям көрсөтүлгөндөр. Бу ям компания очиклигини, самимилигини честный да ушасынын көрсөтүлөт. И уша ким уша компания, ким уша аудиторлик уша кылганлар, хоп, мана 15-жылдан бери машу кылыптылар. Хоп, аудиторская консалтинговая компания БДО в Беларуси. Улар халкаро сеть БДО-ныки
азосыны кылганлар. Бу мустакыл аудит иде, да? Им 20 йыл давамыда шугыланыпты. Белоруссияда Министерство финансов белән шугыланыпты. Шуның өчен бу хакыйкаттан компаниясыны машу как это официальный компаниясын аудит кылганлар и уны аудитыны алохыда хуҗатыны чатымызга күп койганбыз. Уны скачать кылсаңыз бемалы күрүшүңүз мүмкин. Канча пул кайерге кеткен? Узыңыз билесизлер. 14-нчи этапкен ва 15-нчи этапкен 50 миллион доллардан керек. Демак 100 миллион доллар. Мана хозыр 2017-нчи елда 75 миллион доллар тиклаганын аудит көрсөтүлгөнлөр. Анча этаплар, дээрли 10 этаплар ошо пул жеткенлер. Лекин ар бир этапыны билан ишини күчөйөптү, уну керектигине сармоя маблагларын күчөйөптү, көпөйөптү, потому что хакыйкаттан 400 метр трассасыны көрүшүнү бу битте нерсе. 2,5 километр жолуну транспорт көрүшүнү бу бошкен нерсе. 25 километрли жолуну транспорт көрүшүнү бу вообще бу бошкен нерсе. Ошо үчүн ар кыл талаплары, ар кыл маблагларын кетерген. Поэтому тахминан санаганда 50 миллион доллар, 50 миллион доллар. Поэтому качан ушасына машу Равшан савол бергенені, уша 15-нчи этапке качан утылады, да, машу сурады, 15-нчи этапке качан утылады, бұны қылынады. Мана 50 миллион доллар топылгенда, керекли иш қылынгенда, 15-нчи этапке утылады. Қанака иш 14-нчи этапта бажырыш керек, 13-нчи этапта, 11-нчи этапта, 10-нчи этапта, 1-нчи этапта, 15-нчи этапта. Бұл хамысыны шахси кабинетіңізге кірсаңыз, уша документы деген жойда, о себе, о компании дегенін. Компания хақыда худжатларыны ұша босаңыз, ұшарды анча-анча чықа береді, ұшарды строительство, этапы строительства дегенін, құрылыш этаплары, босқышылары езілгенін. Оны распечатка қылсаңыз, хар бітті этапке нема қылышымыз керек. Масалан, бірінші этапты авалы худжатлар терілаш керек. Хамысын ұша кетігішілейді. Екінші этапты ермайды оныны жойыны топшы керек. Бұны хамысыны нечпул кетерген, қанча вақ кетерген санап чыққанлар. Құты мана иш режесіні, мана машу этапларыны бөлінгенлар. Инди сізге ұша савыл бергенімні рашаны кәз сіз өткен сапар. Жауап езмадыңыз, мана 15-нчі этап ұзасыда қачон бүткізады, қачон учта шартлар бажарады. Уша учта шартларыны езмадыңыз, расымге күрсаты көріп төрінші дегенмін, да, уша подсказка топи. Біріншісіні юкли транспортыны, машу икхыл транспортымыз, юкли транспортымыз шаржа дайындықса, машу юникон дегеніні текшірішіні, чөнки Юнитрек и Юникон, Юнитрек текшерілгенлер. Юниконт мана инді ұшысыны текшеріші керек, чүнки у айнан көп юкларын оборады, да, 40-50 тонны кеча оборады. 20 метрлі бор, 10 метрлі ұша контейнерлер бор, да. Онысыны полны текшерішіні, сертификацияны ұшы керек, да. Икеншісіні High Speed Unibus, яны дегеніні, тез юрудыгонуны моделімізні 500 км суаты гаревыжландырдыгон тезлігіні моделімізні текшіріш керек, сертификация өтші керек, да, бұны нәрсесін, икеншісіні. А бұны үчін 25 км камеда трассасыны құрушы керек, ба бір неча пробежкаларыны бүліші керек. Уша үчін айтам, камеда 15-нчі этап туға түшгінча, бір ярым ел бор. Бір ел құрылышыға, ярым ел аққа-баққа хамысыны ұша сертификация өтшіген. Шыны үчін сабырыңызны оғамат тілемін, хакиката етарлі бұлсон, чүнкі агар оды саволыңызге качон жабы бұләді, қана канема бұләді, яңгі малымотлар бұр мекен дейіп, атеке шыны үчін сабыр тоқат етмаса, яна бір ярым ел қандай қылып сабыр тоқатыңыз етеді. Масалан, енді үчіншісіні шартыны денгіз нарсаларыны халегінің, Ауша, бұ денгіз нәрсаларыны бұ юкларға кет япты. Үчінші шартыны камыды учта адресный проект махали лоғасыны бұлан шартнама тузыш, ұны бошлаш. Мана хозыр біттасыны анық бор, да, ұша шаржыда ічіда. Яна иктасыны хозыр сыр сифатыдан ұшлап тұрыпты. Худо халаса октябрьда экофестиваль бұлады. Ұша онлайнда я, мана шақсан я, борышыңыз үнкен шаржыға Дубайға бемалу саяхат қылып, хамузыңыз ічіда пассажир сифаты Skyway-ні сенап көріп, да, мана айтып бұйды, мана олдыңғысыны слайды қандай қылып, тикен борсаңыз ең бұл аркен, да, ұшысыны. Холас, машу, учта шартлар бажарғандан кейін,
Машугун бишенчи этап биткезди. Демак, бутун лоухамызны биткезди. Тайор болды. И мана нихоят, машу бутун дуньяге мана тайор махсулотыны, лоухасыны курсатса, хызматыны ям курсатса буляркен. Да? И он нам курылышыны кучайтырса буляркен. Шуни апсызлармы? Поэтому машу шарайтларны баджарышы учун айтым сізге. 14-15 этапке камеде 2 миллион доллар, 2 миллион доллар бурса 100 миллион доллар яна керек. Плюс бұны курылышы учун вактларны ян керек. А кайырге бұ қанча сармай кет япты, мана уша аудитуда курсатылады бұны хамысыны. Плюс мана хакикатта мана инвестиция қандай қылса боларкен, бұны бемалол онлайн оркали қылсаңыз, демак бұяна сізге көпрок имконетаны танышларыңыз мана Кореяда болса, мана қодыр сізге әтті мұшарды, оны хақыда макол чықты, да, уша скайвай хақыда. Балки Россияда бор, Казахстанда бор, Европада бор, Америкада, қарда танышларыңыз, қарындошларыңыз болса, бемалу уларге хоттырджам, уша видеосыны, фото, расымларыны жөнәді, олар қызықса, қандай қылып дейсен, узыңызны шахси сылқысыны бор, да? Узыңыз білесізлер, партнерым дегеніні, инструменты кіргеніні, ушарда сізні реферальны сылқы бор. Ушасыны жөнәтасыз, олар ушарге босып, шуны орқали, узыны регистрация қылса, бемалу узыны шахси кабинет очылады. Шахси кабинеті да, етарли малымот, бір қанча сауаларге жауап олышы үчін. 20 хыл тілларда. Керек бүлсе рус тілінікі копировать қылып, Google-дегі тарджимосыны өзбек тіліген қылса бұларкен, масылай, интелгенге толейор дейлады. Холас, енді, яна біттен арсасыным. Мана айнан инвестиция қандай қылынады, мана бемалол хар хыл уша инвестиция дегеніні жойларына, уша шахси кабинеті да имконятларыны бор, и алоғы да савол бор, қандай қылып инвестирование, мана сармай тұқлайдығын скайвейді бор, қайырға не макет япты, мана юридик тарафтан қандай шақ оформляция қылынады, қанака шартнама тузылады, инвестор мана сармай тұқловчы, сармай қылғанының пулі үчін нема олыты, қайырдан машу долялар чықыяпты, ұша скайвейнекі долялар, ұлушылар да, езгенінің. Масалан, қандай қылып бұлар инвестор егелікке, мана сармайычы егелікке өткізілады, масалан да, қайырға ұша пулені кетіяпты, мана машу кәрге кетіяпты, бұ айнан аудиты да, ба экофестиваль давома да, Анатолий Юницкий бұны курсат япты, атяпты, чүн түр бір япты. Поэтому уша албатта машу шарт нома тузылады, да, плюс алоқыда привилегированный доли бор, договор конвертируемый займы бор, да, бұ нарсасыны. Холас, қачон сіз узыңызны шахси кабинетіңізге кірсаңыз, оны яшырок ұргансаңыз, бір қанча саволарге жауап топасыз. Енді яна нема дегенінің экофестивалі деп ашу айтыямында. Экофестиваль машу хар елі, машу үч ел олды, да, мана машусыны 2018 елда, уша айныкса ең такой машхур бұлды экофестиваль, чөнкі хақиқатна уша пайта 1 марта 2000-ті 1 пассажирлар 2018 елда уже сені курдылар бұ транспортыны, оны исымларыны ошарды деворларда металлический табличкада езілгенлар, тарихта қолдылар Юрий Гагарин оқшап масаланда, поэтому ұшасыны ям, ва уша бір қанча модельларыны көріп тұрдылар. Плюс уша ерда ям, как раз Арабистондаги мана элон қылынгенлар, што машу шаржыда, Дубайда машу құрылмокчымыз, қылмокчымыз, да. Плюс мана бұ сапар бұ елді, 2021 елді, 22 октябрьда, өзіңізге брошты жойда ям, езуалын еслатма көп күйін, да, бір ярым ойчыда, машу шаржыда өткізілады. Беларусия деги иса онлайн оркали утавирады, кет макет, да? Поэтому машусыны, лекен Дубайда қатнашкенаны жой чегараланген, поэтому шахси кабинетіңізге кірсаңыз, ұшарды Global Expo Marathon езілгенлі, мана қанча күн қолды, қанча жойлар қолды, ұшасыны ем езілгенлі, поэтому шуым күнятыны фойдалани, кіріп тұри, и уша поддержкадан ям сурап чыққын жойлар қолды мәке, ёқ мәке, агар бармокчы бұлсаңыз. Бұны олдыңнан харакат қылышы кера. Енді экофестивальда қатнашканыны біріншісіні өзіңгіз шақсан көресіз бұны қанака. Екіншісіні савол берішіңіз мүмкін уша өзіңгіз машулы қасыны хақыда, да? Үшіншісіні өзіңгіз борганда бары бір 100 марта іштіштен көрі көрішіні яқшы.
плюс атрофдаги танишларингиз ҳам ундан ҳам қизиқади, шу ҳақиқатан сиз ўша ерда бордингиз, ўзингиз кўрдингиз. Плюс ҳақиқатан бир қанча саволларга Анатолий Юницкий ўша ерда кетма-кет ҳисобот айта беради. Масалан, ўзи Марина Горкада 3 кун этот вебинар, нима, экофестиваль эди. Ўтган йилда карантинга туфайли онлайн вебинар қилди, онлайн орқали где-то тахмина 6 соат кетганлар. Ўша сабр тоқат етарли бўлса, ҳамма маълумотини мана шу нима 1 йил давомида бўлганлар мана ҳисоботини эшитасиз мана шу 6 соат ичида. Мен ҳавас қилиб ўтирдим, кўрдим, охирги дақиқача туриб, эшитиб, кўриб туриб буни. Кимдир записда кўрганлар, бўлиб-бўлибда ҳар куни ўзгина-ўзгинадан. Мен кетма-кет шахсан онлайн қатнашганман, чунки ҳақиқатдан ҳавас қилиб, фахрланиб, қанака зор компанияда азоман, қанака зор лойиҳага ривожланишига ёрдам берияпман. Поэтому агар сизда худди шундай вафадорлик ҳислар бўлса, умидлари бўлса, қанака пул оламандан ташқари шу ичингизда ёниш бўлса, хоҳиш бўлса, худига ишониб, мана ният бўлса, ўша ҳақиқатан бир қанча нарсаларга сабр тоқат етади. Аслида, масалан, ўзингиз билясизлар, диҳқонларда сабр тоқат етарли. Дарахтларни ўстириш, ер чопиш, эртланда кечгича мана ўша ерда далада ишлаш масалан, йиллаб-йиллаб ўша ўзини сабр тоқатини, вақтини, қувватини, умидини, ниятини ўша ерга кўп қўяпти ўша боғига. Масалан, нокни ўстириш, нок дарахтини. Камида 8 йил кетяпти ундан нормальный ҳолатидан ҳосил куришини. 8 йил битта дарахтга боқиб-боқиб, ещё, масалан, не то ҳаво бўлса, ёки нотуғри ўстирса, яна нимадир, яна ундан ҳам яна 10 йилдан кейин кўрсатилса, масалан, ҳосилини. Бердис айтяптилар, битта этап қолди. Яна озгина сабр бўлинг, одамларга сабр тоқат етмаяпти, нима-нима қанака қилганлар. Поэтому мархамат, мана худди шунака машу сармоига ҳам как боғига қараб куриб туринчи, уруғини септингиз. Бу ерга ҳам сув сепиш ҳам шарт эмас. Чопиш, ер чопиш ҳам шарт эмас. Уруғларни септингизми? Масалан, 900 та улушлари бормики, 100 000 та улушлари бормики, ким қанча сармоятиклади, шунча кўп уруғларни септи, масалан. Ўша учун шунча катта дараматини ҳам куриб турасиз. Масалан, сиз как это минг уруғларни сепсангиз дейлик, мингта дарахтлардан чиқади дейлик. Сиз иккита уруғини септингиз, иккита дарахтини холос чиқади, масалан. Поэтому, конечно, мана шу акция масаласи, инвестиция масаласи, мана шу долялар, улушлар масаласи қанча кўпроқ тиклансангиз, шунча кўпроқ как это фойдасини келажакда оласиз, да, масалан. Лекин просто сабр тоқат керак. Масалан, Уоррен Баффет бу акция бўйича миллиардер, да, миллиард, ну, бир қанча 100 миллиард доллар атрофида уни бойлигини, да, ўшасини у айнан фақат инвестиция сармоя билан шуғланганда. Уни асосий шиори, ҳаёт шиори акция билан сабр тоқат керак. Агар сабр тоқатингиз етмаса, бирорта бориб бизнес шуғланаверинг, қилаверинг, банкрот бўлиб кетиб яна бошланаверинг, банкрот бўлиб кетиб асабилашиб яна бошлаверинг, агар мана шу акцияга сабр тоқат етмаяпти. Лекин эътибор берсангиз, мана Алишер Усманов ҳам, Билл Гейтс ҳам, бошқа ўша миллионерлар, миллиардерлар уйларининг бойлигини асосан акциялар орқали чиқяпти. Мана Amazonniki, уни масалан битта акциясини аввало 16 доллар эди. Я онида озгина қолганлар банкротка бўлиб кетишига. Лекин сабр тоқати билан 10 йил давомида ҳозир қанака нарх бўлди, мана 10 йил ичида вақтида 3000 доллар битта акция этот нархини 16 доллардан 3000 долларга кўтарилди. Ўша учун кимга сабр тоқат етган эди, мана ўша миллионерлик қаторига кирдилар. Ким ўз вақтида уни акциясини олди. Лекин ҳеч қандай катта компаниясини, мана ўзини бошлангич акциясини имконият бермади очилишига. Бизики Skyway эса имконият берди. Ҳеч бўлмасам долялар орқали имконият беряпмиз. Сиз сармоя тикланяпсиз. Биз ўзимиз лойиҳамизни ривожлантиряпмиз. Сиз как там
компания дош бўляпсиз, да эгалик дош бўляпсиз, да ширик бўляпсиз, и мана сизнинг номига ўша сармоя тикланганга қараб, мана шу долялар, улушлар бириб туради. Биржага кирганимизда бу бемалол акцияга алмаштириб, ўша акция нархини биласизлар, камида 1 доллар бўлади. Худо холаса ишонаман, акцияга ўтилганимиздан кейин, биржага чиқканимиздан кейин 1 доллар эмас, 100 долларгача, 1000 долларга ҳам кўтараверади. Унинг учун ҳақиқатан ишонч, сабр, тоқат керак. Урғыны септіңіз, хеч бұмасам, қат чондыр зор қосыл құраман деп, машу компания хақыда қамаларға айты веріп, расымларының хавас қылып, көріп тұрып, масала, видеосыны хабардор болып тұрып, яңгелікларыны хабардор болып тұрып, ұшасыны хайрон болясызлар, мана бір пас вақт өтіп кетады, и уже хақиқаттан машу компания фойдасы топыш бошланады. Сіз ұша фойдасы орқалы дивидендлар топыш бошланасыз. Ұша дивидендлар орқалы өзіңіз үчін, ойлаңыз үчін, яқын адамларыңыз үчін анча шарайтларыны яқшылайсыз, керекли хоқлаган жойларға саяхат қыласыз, хамасын имкуният сіздан. Мана Skyway-дан ям миніп тұрып, секин-секин-секин, одамлар ям күшілады, күріп тұрады. А, бор екен. Чүнкі көпчілікті мана курсам, ишонаман, деп айтияптылар. Аслада худо нема деген. Ишонсан, курасан. Мана мина дорман уша Анвар акага ишонды, и мана секин-секин машу коғоздаги лойха амалга ошырышыны мана курды. Мий рахмат мана, мені таклиф қолганыны машхура деген инсонаны, уям соғлон болсо, мина дорман хакикаттан шу имконият менге бергенаны. Айт куйды бульды, миндан боғликиды шу имкониятыдан фойдаланыш, йоки уны, масалан, ютказыш масалан. Мен фойдаланышка карор қылдым, чунки хакикаттан хам курынышыдан, хам уны вазифадан, хам абзаликлардан, хам келаджагдаги имкониятлардан хавас кылып, хайрон бөлүп, курсан бөлүп, шуна компания менге жөнөткөнүнө карор кылдым. Катнашаман, сармоя тыклайман, бошлайман. И токтомастан атрофтогу адамдарга, таанышларымга, ортокторумга, шогирдларымга, мижозларымга токтомастан буну хакында айтканман, айтыпман, ва кандай кылып яна айтсам боларкен деп ойлоп туруп харакат кылыпман. Шуни үчүн сизге яма шу айнан машу лоохага ишонч ва фахрланыш тилайман. Эң биринчисини шу нерсесини, экинчисини токтомастан атрофтогу айтышыны ям. Зор буларды айтсаңыз. Үчүнчүсүнү улар кушулса кушулмаса, хаватырланмастан өзүңүздүн hayotunu яшаң, соглон булиң, бахтлуу булиң. Канака саволору болсо, мархамат, бемалол айтып бериңиз, сурайлар. Равшан ака, мен сиздин саволуңузга жооп бердим экен. Агар жооп бердим, түшүндүңүз, охиргигече сабырыңыз жеткенине агар болсо, мархамат, уша чатыда жазыңыз. Агар хали ям немедир түшүмөдүңүз жообумдан, яна уша саволуңузду жазып туриң. Хоп, коёсуну башка давлатлар жоо коймаганмы? Патентини факат Юницкеге тигишлими? Албатта уша уни асосий пакет унда өзү үчүн тагдан миллион доллардан ортук машу лоохага тиклади, чунки хакыкаттан шунча жыл давамында буну ордусуна эди. 40 жыл давамында уни шу лоохану харакат кылышка анча харакат кылгандыр да уни амалга ашырышыга. Поэтому асосий пакет ундан, уни эгалик ундан, лекин биз как уни шириктарыбыз бөлүшүбүз мүмкүн, ким канча тиклади. Масалан, мана тепедеги сизге расымдарды көрсөткөнмүн, машу адамдар 50 000 доллардан ортук тиклегендер масалан. Улар ва 100 000 доллардан ортук тиклегендер шахсан бар. Уларны командасы билан Африкада, Казахстанда, Испанияда, Вьетнам вообще уларды ого, 3 миллион доллар тиклегендер, масалан, Вьетнам узы, машу адамлары билан. Уша үчүн мана хозир Вьетнам билан сизге олдынги вебинарларда ям айтканмын. Уша Вьетнам билан шартнама тузушу боюнча, курулуш башланыш боюнча Францишек Солор и Владимир Маслов борганлар, машу жыл бошудан да, уша кышта гаплашканлар, шартнама мана тузуп, энди кандай курулады, хал кылганлар. Өзбекстан билан буну ям хал кылганлар. Казахстан билан, Польша Европадаги билан UR билан, улар 6 мамлакатлар Африкадаги бирлаштырылган, бирге богланып, уша бизде курулсун деп, шунакан карор кылганлар. Мана Вьетнамда ям, Индияда ям хозир жүдө катта иш кетиптилар. Поэтому машу экофестивалда худо халаса ишонаман
Умит қылыябман, анық қайырге қынака құрылады, машу анық құрылады, бұй елді анық үчта мамлакатларда, үчта махали лоғақалар бошланады дейіп, юницке елон қылыгалар, дема қайси бірі, менімче машу сұрыны айнат экофестиваль давамында очылады. Яна озгіні бір ярым ой сабырлы бұла әлік, да? Чөнкі хакикетті шәрді құрылгандан кейін бізге машу дивидендлар үшіш хам фойдасыны топкандан кейін бізген дивидендлар түшіш бошыланады ва машу лоғаға ишонч көпрок күтарады. Холас, кемда яна қанака саволлары бор, мархамат, йозинлар. Саволлары йог бұлса, біз бүгінге түгітамыз. Мархамат, бүгіндегі қатнашуфчыларге мей рахмат, сізларге хамаларге омат тіляйман, бақ тіляйман, саламатлик тіляйман. Бой, лик тіляйман, немені өзіңізге істасаңыз, ұшасыны Худой ордамы білін, ең зор юлы орқалы амал.